Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты, өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті, дін нашарлап, хал харап боп, қазағым, енді жату жарамасты. Тән көмілер, көмілмес еткен ісім, ойлайтұғын мен емес бір күнгісін. Жұрт ұқпаса ұқпасын, жабықпаймын. Ел бүгіншіл, ал біздікі ертеңгі үшін. Алайда Жаһантай, үмітімізді сеніп тапсырар, тапсырар, аманатымызды арқалатар жастар бар ма?